Армысыз, қадырлы көрермен, жетсу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, елде індет жұқтырғандар саны 49683 адамға жетті, жазылып шыққандар саны 16289, өкінішке қарай бұл індеттен 264 адам көз жұмды. Қадырлы ағайын, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Облыстағы эпидахуал және басқа да мазалап жүрген сауалдарыңызға мейлінше бізге бөлінген уақыт арасында жауап бермек мақсатта біз студиямызға Алматы облысы әкімінің баспасөз хатшысы Ғалмұрат Жүгел мырзаны шақырып отырмыз. Ғалмұрат мырза, қош келдіңіз. Кеш жарық. Соңғы уақытта Денсаулық сақтау министрлігі науқастардың статистикасын жалпылама беретін болды. Оны өзіңіз жақсы білесіз. Халықтың тығыздылығына қарай біздің ел вирус жұқтыру бойынша әлемде алдыңғы қатарға шықты. Бұл алаңдайтын жағдай. Облыстағы дәл бүгінгі ахуал туралы айтып беріңізші. Біріншіден ол жағдай жаңағы бірінші орынға шығу мәселесі. Біз жаңағы симптомды және симптомсыз деген біріктірген кезде бөлмейтін болдық. Бірден шығып кеттік. Қазір 1-2 күнде ол жағдай мүлде басқаша болады. Қазір бүгінгі таңда жалпы облыста коронавирус жұқтырған 2690 азамат бар. Қазір енді бөлмейміз, симптом істеп, жалпы 2690 азамат тіркелді. Бірақ осы уақытқа дейін 1243 адамды біз толығымен емдеп шығардық, яғни ауруханадан. Ауруханада жатқандардың барлығы енді бақылауда, инфекциялық бөлімдерде, мысалы айта кетерлік, 41 пациент жатыр, оның ішінде 15 адам жаңағы өкпені жасанды тыныстандыру аппаратына қосылған. Жалпы облыста 200 жаңағы ИВЛ аппараттары бар. Оның қайталап айтайын, 15-і жаңағы коронавируспен ауырғатқан, жағдай ауырлаған азаматтарға қосылған. Тура осы жерде мен тағы бір параллель өткізгім келіп тұр. Пневмонияға қатысты, өйткені қазір коронавируспен қатар пневмония да өршіп тұр. Пневмониямен облыс бойынша қазір нақты диагнозы қойылған 2500-нан астам адам жатыр. Нақтылап айтатын болсақ 2517 адам. Оның ішінде жасанды тыныстандыру аппаратына 17 науқас қосылған. Жалпы реанимацияда 86 адам жатыр, ал ИВЛ-ға қосылған адам 17. Бұл қажеттілікке қарай қосылады салалар. Сол кезде есептеп қараңыз, 17, 15 дедік жаңағына да, сонда 32 аппарат қазір осы мақсатта жұмыстап тұр. Бірақ біз қазір қосымша аппараттар алып отырмыз. Бүгінгі күнге дейін 20 аппараттың ақшасы төленген, қазір мердігерлер әкелуі керек. Сонымен қатар біз мына Түркия мемлекетінен өте арзан және сапасы да талапқа сай аппараттар таптық. Сол аппараттарды қазір алдырып жатырмыз. 50-60 данасын алдырамыз облысқа. Жалпы қажеттілік бізде 83 деп біз белгілегенбіз. Бірақ бұл қажеттілік жалпы болу керек. Бірақ 200-бен салыстыратын болсақ, қазір 32 адам ғана осы жасанды тыныстандыру аппаратына қосылған. Бүгінгі таңда жағдай науқастар бойынша осылай. Бірақ біз жұмысты бір сәтте бәсеңдетпей, жұмысымыз жалғасып жатырмыз. Ғалмұрат мырза, енді Құдай бетін арғылсын, дәл сол аппаратқа жеткізбей, біз халықты қазір мейлінше емдомды жасап, сауықтырып жіберуіміз керек. Басты мақсат осы ғой, ауырпау керек. Дәл қазіргі уақытта укол мен системасын алып, салдыртатын адам таппай сенделіп жүргендердің қарасы көп. Оған өзімізде куә болып жатырмыз. Енді осындай уақытта күндізгі стационарларды ашу қандай да бір жоспар бар ма? Бір мәселе, күндізгі стационарларды аша салып, ауруларды қабылдау деген мәселе, мысалы, ол оңай емес пе деген сияқты. Қазір біз мынандай мобильдік топтар құрған болатынбыз. Мобильдік топтың алғашқы легі қазір үйлерде қызмет етіп жатыр, атқарып жатыр. Әсіресе оңтүстік өңірлерде. Не үшін? Өйткені ол жақта халық саны тығыз. Бір ғана мысалы, Еңбекшіқазақ ауданында Маңғыстау облысының тең жарты халық тұрады. Жалпылама алғанда. Сондықтан біз сол жақтарға көбірек ден қойып жатырмыз. Бірақ ол адамдар сұрыптау емес. Бірақ оңтүстік жақта халықтың тығыздығына сәйкес біз мобиль топтар сол жақтарда жұмыс істеп жатырмыз. Әлде де жұмыс істетеміз. Өйткені біз қазір әлеуметтік желі арқылы тікелей арнайы сайттар арқылы біз
жұмысқа қабылдап отырмыз қосымша адамдарды. Басында біз волонтерларды қолданбақшы болдық, бірақ мысалы қал орталықтарға хабарласқан адамға мысалы екі аптаның ішінде, я бір аптаның ішінде бүкіл медицинадан үйрет жоу волонтерға мүмкін емес. Сондықтан біз нақты жаңағы пенсияға зейнетке шыққан дәрігерлерді, әсіресе фтизиатрлы дәрігерлерді осындай жаңағы консультациялық негізде жұмыс істейтіндер қылып жұмысқа шақырып жатырмыз. Сонымен қатар медбикелерді де алдырып жатырмыз. Қазірдің өзінде мысалы Қызылорда, Қарағанды қаласынан бізге келіп жұмыс істеп жатқан медбикелер бар. Олардың өздерінде мысалы көмегі зор, себебі әр адам келіп түсіп жатқан адамдарға уақытылы жаңағы екпелерін салу, уақытылы системаларын қою деген ол кәдімгідей бақылауды қажет етеді. Жасыратыны жоқ, оның ішінде мысалы біздің дәрігерлердің де ауырып жатқандар бар. Бірақ енді салыстырмалы түрде өзге өңірлерден қарағанда аз. Енді жаңағы мынау зейнеттегі дәрігерлерді айтып қалдыңыз, қосымша жаңағы еріктілерді айтып жатырмыз. Күні кеше ғана Ресей елінен жаңағы көмекке, тәжірибе алмасуға бізге білікті дәрігерлер келді. Олар осы Алматы облысына қандай да бір бөлініп, олардан қатарынан қандай да бір көмек бола ма деген әлеуметтік желіде де халықтың сұрағы болған еді. Жалпы осыған дейін Қытай Халық Республикасында дәрігерлер келген болатын, олар өздерінің консультациясын өткізді. Содан кейін не болды? Вице-министр, ол кезде Камалжан Надыров өңірлерді аралады, сол өңірлердің бірі біз болдық. Біз сол медициналық мекемелерді аралап болғаннан кейін Еңбекші Қазақ аудандық әкімдігінде жиналыс өткізген болатынбыз. Сол жерлерде мына селекторлық байланыс арқылы, мына ВКС арқылы, видеоконференция арқылы бүкіл ауданның әкімдері қосылған болатын. Сол кезде жаңағы Қытай дәрігерлерінің айтқан жаңағы консультацияларын, айтқан кеңестерін барлық өңірлерге жеткізген болатынбыз. Сол секілді біз де ойлаймыз, алдағы уақытта ол мамандардың жаңағы консультациясы байланыс болады, бізге де жетеді деп. Себебі бізде қазір вертикальмен жұмыс істеу, яғни денсаулық сақтау министрлігімен жұмыс істеу өте тығыз байланыстамыз. Яғни күнделікті күнде хабар алмасып отырамыз, күнделікті күнде жағдайға байланысты бізге де мысалы консультациялар беріледі. Біздің кейбір ауытқуларымыз бойынша мына нәрсе дұрыс емес деп нақты жұмыс істеп отырамыз. Сондықтан бұл мәселе өзінің заңды жалғасын табады. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. 400109 байланыс нөміріміз, WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жолдаңыздар, қоңырау шалыңыздар. Студия қонағы Алматы облысы әкімінің баспасөз хатшысы Ғалымұрат Жүкел. Жаңа тағайындалған бас дәрігер Цой мырза локдаун шарасын енгізді. Көрерменге кеңінен түсіндіріп айтайықшы, бұл локдаун деген не? Ол біздің жаңағы мынау карантинімізден қандай айырмашылығы бар деп жатқандар бар. Бұл үй қамақ па? Жалпақ тілмен айтқанда. Қалай түсіндіреміз? Бүгін ғане бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымы барша қазақстандықтарға үйден шықпауға кеңес берді. Локдаунның негізгі шараларының басты нәтижесі сол үйден шықпау, максималды контактты азайту. Неге? Өйткені біз карантин жаңағы төтенше жағдай біткен кезде карантиннің бітті деген ұғыммен көп адамдар жүріп кетті, ары бері қозғалыс көбейіп кетті. Оның үстіне қазір локдаунның қолданыста енген күннің өзінде біз бұрынғыдай блокбекеттер қоймадық. Блокбекеттер қойыла ма деген алаң да болды. Оның үстіне қарасаңыздар, алдыңғы жаңағы төтенше жағдай енгізген кезде бізде мына үлкен сауда дүкендерінде кәдімгідей бір кезек ұзын сонар болды. Қазір ондай кезек жоқ болды. Мына төртісі, бесі, үші, төрті күндері. Бесі күні жаңағы енгізілді карантиндік күшейту шаралары. Біздің облыстың бас санитарлық дәрігерінің қаулысы енді күшіне, бесінен бастап. Бірақ біз қандай мәселені қандай ситуацияда отырмыз? Иә, бізде өткен аптада жалпы өсім тек қана 4.4% болды. Төмен алдыңғы апталармен салыстырғанда. Бірақ әлі де қоғамдық санада бұның ешқандай жаңағы алдыңғы күндерден өзгешілік жоқ деген түсінік пайда болған сияқты болып көрінеді өзіме. Өйткені әлі де болса жайбарақат жүргендер бар. Оның үстіне біз облыстық әкімдіктің алдындағы орталық алаң ешқандай бір көлік жүруге рұқсат жоқ. Біз кешке таман жұмысқа шыққан кезде халықтың сол жақта серуенде жүргенін көреміз де. Барып айтамыз, айналайындар, маска киіңдер.
Елер айтады, маска, далада маска киюдің қажет жоқ қой деген сияқты бізге деп. Қажет жоқ деген кезде желдің өтінде тұрған жоқпыз. Ол бір. Қаншама адам жиналып алады ол жақта. Жалпы қаулы бойынша 3 адамнан артық жиналуға болмайды. Біз сондықтан қазір... Бұл қаулы әлі де күшінде. Иә, әлі де күшінде, 2 апта бойы күшінде. Сондықтан біз түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Қазір бір ескертеміз, екі ескертеміз, бірақ көзге түсіп жүрген азаматтар бар. 83 мыңнан астам теңгеге бұлар айыппұл салынатын болады. Өйткені бір рет ескертілген азаматтарға келесі жылы ондай мұрша берілмейді. Енді дәл қазір біз жағдайды тұрақты деп айтуымыз өте қиын болып тұр ғой. Дәл қазір біз жағдайды тұрақты деп айтқан күннің өзінде біз салыстырмалы түрде айтамыз. 2 миллионнан астам халқы бар облыста, жаңағы пневмониямен 2,5 мың, коронавируспен де осы шамалас адам ауырып жатыр қазір мысалы. Бірақ дегенімен 2690 адам ауырып жатыр. Енді салыстырмалы түрде. Бірақ дегенмен бізге бәсеңсуге жол жоқ. Жақсы, осы жерде бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайық. Қайырлы кеш көрермен, байланыстасыз. Тыңдап тұрмыз, сауалыңызды қоя беріңіз. Көрермен, сіз байланыстасыз, біз сіз тыңдап тұрмыз. Алло, салам алейкум, студия. Уағалейкум ассалям. Мен бауырыма сұрақ қойсам ба деп едім. Мына бәрі жағдай тұрақты дейді талдырғанда. Иә, тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Алло, естіп тұрсыздар ма? Естіп тұрмыз, айта беріңіз. Айта беріңіз. Салам алейкум деймін. Айта беріңіз, көрермен, сауалыңызды қоя беріңіз. Сол мына скорыйды білейін деп едім. Скорый жаңа платный болды дейді, сол шын ба екен? Жоқ, жедел жәрдем ешқандай ақысыздардан алмайды. Басында бұл мәселе болған, мобильный платный бригада деген сияқты. Бұл өзге өңірлерде қолға алынады деп жатты тіпті. Бізде ондай мәселе қарастырылып та жатқан жоқ қазір. Сондықтан бұл қауесет. Оның орнына біз қазір мобильді топтар құрып жатырмыз жаңа айтып өткендей. Иә, кеңінен түсіндіре кетейік. Қандай топ ол? Қалай қызмет атқарады? Олар жаңағы жедел жәрдем нақты мысалы коронавирустық індеті бар, иә, қызуы көтеріліп қатты қиналып жатқан азаматтар бар ғой. Ал мысалы бір рет қоңырау шалған азаматтар бар. Мысалы бүгін ыстығым көтерілді, ертең кешке таман түсті, таңертең қайта көтерілді деген сияқты. Біз олардың барын тіркеп жаңағы мобильді топтарға беретін боламыз. Мобильді топтар ары қарай осы жұмысты үйлестіретін болады. Яғни жаңағы системасын салу. Мекен жайына үйіне дейін барады. Үйіне дейін барады. Толығымен жаңағы қауіпсіздігін қамтамасыз етеміз. Арнаулы киімдерін киіп алады. Қазір осы кезде ел үйреніп алды ол киімге. Басында үрейленіп қорқатын, қазір көзге үйренші болып кетті. Солай киінген азаматтар барып емдеуін өткізіп жүретін болады. Өткен хабарымызда қажетті дәрі дәрмек жеткізіледі деген едіңіз. Осы дәрі дәрмекке қатысты дәріхана сөрелеріне ол дәрілер қойылды ма бүгін? Біз қазір Алматы облысының әкімдігі ассоциация бар, ассоциация поддержки развития фармацевтической деятельности дейді. Яғни фармацевттердің ассоциациясымен 3 шақты меморандумға қол қойдық. Мысалы қазір көрермендер тарапынан аспиринмен парацетамол табылмайды деген сұрақтар келуі заңды. Бірақ мысалы парацетамолдың орнына қолдануға болатын фейервек, стайлол, финкот, я басқа да алмастыратын сондай дәрілердің қамтамасыз етілуін біз қадағалап жатырмыз. Алдыңғы эфирде біз айтып өткендей мына тексеру бақылау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бірақ мына жақта мынандай бір нені адамнан айла асқан ба дейді ғой қазақ. Бұлар енді бүйтетін болыпты. Баяғыда біз масканы сатып алған кезде, масканы алып сатарларды қолға ұстаған кезде мынандай мәселе болатын. Бізге керек срочно қанша дана бере аласың деген кезде, бұлар алып та 500 мың бар бізде, 200 мың бар, 100 мың бар деп айтатын да. Қазір мысалы парацетамол бар ма десек, иә бар деп, қанша бар деп сен, бар енді жеткілікті деп. Сондағы бір қолға әкелетіндер 5 дананы аспайды да. Яғни заң жағынан бір өздеріне ыңғайлы бір тетігін тауып алған, қолымда 5 парацетамол сатқаннан не болыпты деп сондай мәселе көтеріп жатқандар да бар. Бірақ біз әлде де осы мәселені қарастырамыз. Біздегі Алматыдағы әріптестеріміз бүгін ақпарат таратты. Яғни қаншама дана парацетамол, аспирин сатып жатқан сталды деп. Бізде де бұл жұмыс жалғасатын болады. Оның үстіне қазір бұл дәрілерді шекарадан асыру мәселесі де кейбір азаматтардың пысық тырнақшаның ішіндегі азаматтардың әрекеті байқалуда. Айтып өткенде алдағы уақытта біз олар туралы толығымен хабарлайтын боламыз. Бірақ дегенмен
Ол бөлек нәрсе, халыққа жеткізу үшін жаңағыдай өзге алмасатын дәрілерді біз сөрелерге қоюды бастадық. Оның үстіне қазір бір қарасаңыз, елдер мына азық-түлік дүкендеріне шыққанда үлкен-үлкен қолдорбамен жүреді, тура сол сияқты қолдорбамен дәрі тасымалдайтын тұрғындарды көп көріп жатырмыз. Бұл не істеу керек? Бұнда енді кішкене бір қолға берілетін дәрілерге шектеу мәселесі де қарастырылып жатыр. Баға тұрақтандыру жағын баға тұрақтандыруға байланысты бізде рейдтік шаралар өтті. Жалпы айтып өтетін болсақ, 6-шы шілде күні демалыс, ресми демалыс күніне қарамастан бізде тек қана Талдықорған қаласы бойынша 55 нысан дәріханалар нақты баға бойынша тексеріске өтті. Әлем желіде медсақтандыру бойынша халыққа тегін дәрі беріледі дегенде қауесет тарап жатыр. Анық-қанығын, рас өтірігін ажыратып айтсақ. Өкінішке орай осы пандемия басталғалы бері біздің жұмысымыздың үлкен бір бөлігін осы қауесетпен күрес, фейк ақпараттармен күрес мәселесі алдыға алып отыр. Таратылатын дәрілердің барлығы тек қана біздің ресми аккаунттарда ғана жарияланатын болады. Бірақ дәл қазір біздің комиссияда бұл мәселе қарастырылып жатқан жоқ. Дәрілер тегін беріледі ауруханада жатқан азаматтарға. Алдағы уақытта облыстық әкімдік қандай шараларды қолға алмақ, онымен де бөлісе кетсеңіз, бізде санаулы ғана минут қалды. Содан кейін сіз бен бізді көріп отырған барша көрермендерімізге айтарыңыз болса мархабат. Бүгінгі эфиріміз қысқа болайын деген сияқты. Айта кетерлік мәселе, біз мына тәртіп сақтау мәселелеріне үлкен көңіл бөлеміз. Өйткені біз ескертіп айттық, жаңағы бірнеше адамға ескерту бердік. Енді әкімшілік шаралар күшейтеміз. Біз мына сауда саттық орындардың жабу мәселесін көтерген болатынбыз. Бірақ азық-түлік қане үнемі қолданыста болу керек деп. Бірақ қазір бізге келіп түскен нақты ақпараттар бар. Жасырын істейді, мысалы сырттан адамдар келеді, есікті тарсылады, сол кезде ашып, мысалы жаңағы тауарларын алып атқан мәселелер бар. Ол мысалы сырт келбетін жауып тастайды, вентиляционный шахталардың бәрін жауып тастайды, есік жабық болады, не жоқ, ауа алмасу жоқ. Нәтижесінде егер бір науқас келетін болса, қаншама шаршы метрге инфекцияны жаяды деген сөз. Соған мүмкіндік беріп тұр деген сөз жаңағы сауда дүкендері. Ол біз олармен күресетін боламыз. Сонымен қатар жаңағы айтып кеткендей, біз аурудың індеттің өршіп бара жатқанына байланысты жуырда ғана мына тері аурулар ауруханасын провизорлық орын қылып дайындадық. Тура қазір менің әріптестерім мына ел арасында туб диспансер деп аталып кеткен мекеме бар, сол жақта тазалап жатыр. Яғни ол жақтағы науқастардың саны аз, туберкулезбен ауыратын. Оларды біз басқа да кеулердің үйлеріне жібердік, мысалы сақтық шараларын қарастырып отырып, кеулері жазылып кетті, я басқа да ауруханаларға ауыстырылды. Біз сол жақта қосымша провизорлық орын дайындап отырмыз. Сол секілді оңтүстік аймақтарда қосымша провизорлық орындар дайындап жатырмыз. Қажет жағдайда Алматы облысы дәл бүгінгі таңда мына нені спорттық нысандарды алмағанның өзінде 11 мың орын дайындауға біз әзірміз. Мүмкіндігіміз бар. Егер спорттық нысандарды алатын болсақ, бізде әр ауданда қаншама спорттық нысандар бар. Біз онда орынды одан үлкен үлкейте аламыз. Осы кезде айта кетейік бір нәрсе, мен осы студияға келе жатқан кезде Алматы облысында мектептерде провизорлық стационар жасайды деген мәселе бар деген нәрсені естідім, оқыдым. Ресми түрде бұны жоққа шығарам, біз мектеп балабақшаға тиіспейміз. Біздің мүмкіндіктеріміз, басқа да әлеуметтік нысандарымыз бар, сондықтан мектеп я балабақшаға біз тиіспейміз. Тіпті мына қазір айта кетейік, қонақ үйлер бар ғой. Қонақ үйлердің өзін мысалы қарастыруға болады да, келешекте бұның барлығы бізде сатылай талданып, ана бұрындары айтып жатқы план А, план Б деген сияқты барлығы реттелген. Осы кезде айта кетерлік нәрсе, облыс әкімінің бұл мәселе тікелей бақылауында, біз күнделікті есебіміз беріп отырамыз. Тікелей бұл мәселелермен облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжаманов айналысуда. Ертең біз онлайн конференция өткізуді көздеп отырмыз. Сол жерде де біраз сұрақтарға жауап береміз. Жалпы ақпараттық жұмысты айтып отқаным. Айта кететін тағы да бір мәселе, қазір мына локдаун кезінде біздің
еліміз халқы әлде де кішкене болсаңыз, әсіресе балаларға қатысты айтқым келеді. Мына өзен көлдердің жағаларында көп жүр. Мысалы біз арнайы Алакөлге я Балқашқа баратын болсақ, орамалмен бірге барып судан шыққан соң сүртініп денемізді кептіріп аламыз. Керек жарағымыздың бәрін алып барамыз, иә. Ал мына жақын жерге барған кезде оның барлығы жоқ қой қолымызда. Сондықтан ондай мәселеге назар аудару керек. Жуырдағы не нөсер жауын жағында, оның үстіне таудағы ауа температурасы әлде де жылыған жоқ. Яғни бізде Алматы облысындағы өзендердің температурасы әлде де салқын. Сондықтан осы нәрсеге сақ болайық, абай болайық. Оның үстіне күні кеше ғана Қонаевтың каналы бар ғой, Еңбекші Қазақ ауданындағы бак. Бакта сол бір бала қайтыс болып кетті. Не үшін қайтыс болып кетті? Аяғында сіңір тартылып кетті. Сіңір неден тартылады? Ол судың суықтығынан. Сондықтан қауіпсіздік мәселелерін қадағалайық барлығымыз. Сіз бен бізге жауапты болайық. Әрқайсымыз осылай тәртіп шараларын күшейтетін болсақ, өткен аптада 4-4 емес, 4 одан да төменірек түсуі мүмкін. Айта кетерлік жағдай, біз мына 2 күн бойы, 3-ші күн кетті, мына локдаунмен өмір сүріп жатырмыз, яғни күшейтілген карантиндік режимде. Бұл әрі қарай ұзартылу я ұзартылмауы, ол тек қана сіз бен бізге байланысты. Мүмкін, егер жағдай тұрақталмайтын болса, біз әрі қарай созамыз, әрі күшейтеміз. Өйткені біз жергілікті атқарушы органдар бас санитарлық дәрігердің карантиндік талаптарын жеңілдетуге құқымы жоқ, бірақ күшейтуге толыққанды құқымыз бар. Сондықтан бұл сәтке жеткізбей, ел аман жұрт тыныш болсын. Айтқаныңыз келсін, аз уақытта кең ауқымда көрермендерімізге түсінік бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Жақсы жаңалықпен ғана жүздесейік. Қадірлі көрермен, мен сіздермен қоштасамын. Ертеңгі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар, өздеріңізді күтіңіздер, үйде болыңыздар.